Армағайын Қазақстан халқының бірлігі күні ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 1996 жылғы жарлығы бойынша жыл сайын кең көлемде тойланады. Биыл да солай. Оның үстіне жыл сайын Қазақстан халқы ассамблеясының рөлін арттыру үшін бірқатар шаралар атқарылып келеді. Бүгін осы жайында айтамыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігі тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінің төрағасы Қуат Борашев. Қуат Қахарманұлы, алдымен мерекеңізбен дейміз, студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді бүгінгі тақырыбымызды біз ассамблеяның қоғамдық саяси рөлі деп алып отырмыз. Сіз басқаратын комитетте жаңағыдай тілдерді дамытуды және қоғамдық саяси жұмыс комитеті. Жалпы қоғамдық саяси жұмыс дегенге бір анықтама беріп тоқталып өтейікші осы хабардың басында. Енді ең әуелі жалпы осы арна көрермендерін бүгін Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтап қойсам деп отырмын. Жалпы қазақта айтады ғой, тірліктің диірмен бірлік тартады деп. Еліміздегі осы 26 жылдағы ең бір жеткен жетістіктеріміз, толағай табыстарымыздың жалпы деннің барлық негізінде алып қарағанда осы елдегі татулықтың, бірліктің арқасы екені белгілі. Енді сіз сұрағыңызға келсек, біздерде сол тілдерді дамыту және қоғам саяси жұмыс деген бірінші кезекте осы өздеріңіз білесіздер, бұрынғы тіл комитеті болған. Осы біздің ең басты негізгі міндетіміз мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту мәселелері және еліміздегі ресми орыс тілі бар. Сонымен бірге жаңағы елбасы алдыға тартып отырған үш тілділікті қолдау мәселелері, сонымен бірге бізде жүздеген этностар бар, солардың тілдерін дамыту, олардың өз орталарында қолданысын тоқтатпау бағытындағы жұмыстар. Ал енді қоғам саяси жұмыс дегеніміз, бұл біздегі жаңа атап өткен біздің осы бірлікті қамтамасыз ету, оның ішінде мына этносаралық бірлікті ұлттар мен ұлыстар арасындағы татулықты қамтамасыз ету бағытындағы осы қоғамдық саяси жұмыстардың негізгі денін сол бағытта жүргіземіз. Бұл төңіректе біз тікелей Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығымен тікелей жұмыс істеп, елбасының осы бағыттағы саясатын жүзеге асыруды қамтамасыз етеміз. Енді түсінікті. Жаңа бір сөзіңізде тіл деп айтып өттіңіз ғой. Енді осы еліміздегі 100-ден аса ұлт бар деп айтамыз. Жалпы олар өздерінің тілдерін ұмытпас үшін не жасалып жатыр? Дұрыс айтасыз. Бізде енді жаңа айтып өттім, негізгі тіл ол біздің мемлекет тіл, ол біздің ата заңымызда айрықша атап көрсетілген. Бірінші кезекте осы Қазақстан халқының топтастырушы, Қазақстан халқының болашақта ұлт біртұтас мемлекет ретінде қалыптасуының басты құралы ол мемлекет тіл. Сондықтан бірінші кезекте осы мемлекет тілдің қолданыс аясын кеңейтуге барынша күш жұмсалады. Ол 2011-2019 жылдарға арналған арнайы мемлекет бағдарлама бар. Соның аясындағы барлық индикаторлар, көрсеткіштер соның негізінде жүргізіліп отырады. Ал енді этностардың тілдерін дамытуда жыл сайын ол арнайы гранттар, сонымен қатар мемлекет тапсырыс аясында қаржы бөлініп, тиісті жексенбілік мектептер ашылған. Сол этностардың тілдерін дамытуға. Сол жексенбілік мектептерде сол ұлыстардың өздерінің тілдерін дамыту, үйрену, мәдениетін, тілін, дәстүрін барлығын жоғалтпау бағытындағы жұмыстар осы тәуелсіздік жылдарында үздіксіз жүргізіліп келеді. Енді осы тіл тақырыбынан енді ауытқымай тұрғанда тағы да қоятын сұрағым, жалпы қазақ тілін үйренуде мысалы қандай шаралар қолға алынып отыр? Өзге ұлт өкілдері осы мемлекеттік тілде үйрену бағытында. Жаңа мен айтып өттім, біздің осы елбасы тәуелсіздік жылдарында осы тілді дамытуға байланысты 2 мемлекет бағдарлама қабылданды. Соның қазір енді келесі жылы қорытындылады, осы 2011-2019 жылдарға арналған. Соның аясында тиісті барлық көрсеткіштер қойылған. Барлық облыс орталықтарында жаңағы тілдерді дамыту басқармалар жұмыс істейді. Олар тікелей осы халықпен жұмыс істеудегі өздерінің функцияларына кіргізілген. Сонымен қатар осы басқармалардың жанында оқу орталықтары бар мемлекет тілде. Ол тиісті деңгейде мемлекеттен қаржы бөліне отырып тегін түрде жүргізіледі. Барлық
келем дегендердің барлығына есік ашық, мемлекет тіл тегін үйретіледі, және ол халық үшін ересектерге арналған деп аталады, былайша айтқан кезде. Енді оқушылар, студенттер, олар енді арнайы өздері оқу орындарда, мектептерде үйренеді ғой. Жалпы халықты үйрену үшін осындай мүмкіндіктер жасалған оқу орталықтарында. Жаңа жоғарыда атап өттім, бүгінгі тақырыбымыз ассамблеяның қоғамдық саяси рөлі деп. Осы ретте енді жасырын емес, жыл сайын жалпы ассамблеяның қоғамдық рөлі артып келеді бұл. Ол үшін белгілі бір шаралар атқарылып жатыр. Енді осыған тоқталып өту керек шығар. Қандай да бір заң қабылданды ма, заңға өзгертулер енгізілді ме деген сияқты. Иә. Осы өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26 сессиясы осы өтті, кеше 28 күні сәуірде. Содан бір күн бұрын елбасы өзі сол сессияда атап өтті. Мен Қазақстан халқы туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар туралы заңға қол қойдым деп. Міне осы бағытта біз осы соңғы 3 ай көлемінде осы біз енді тікелей соның жаңағы әзірлеуші мемлекеттік жұмыс органы ретінде Мәдениет, және спорт министрлігі осы бағытта жұмыс деп үкіметке енгізе отырып, үкімет тиісті деңгейде парламентке өткізді. Парламентте осы парламент сенат мен мәжілісінің депутаттары бар, қоғамдық ұйымдардың, жалпы түрлі этнос өкілдерінен құралған жұмыс топтары осы өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заңға тиісті жұмыстар жүргізілді. Енді бұның негізгі заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу қандай қажеттіліктен туындады дегенде сұрақ туындайды ғой. Бұл жерде ең бастысы біз 2008 жылы қабылданған болатын алғашқы заң. Бұл 10 жыл аралығында заңда жалпы біздің қоғам дамыды. Бір жаңа бетбұрыстар, оның ішінде мына этносаралық саясатта да, жалпы біздің қоғамымыздың қазіргі рухани жаңғыру бағытында да үлкен өзгерістер болып жатыр. Соны осы заңға бекітіп енгізіп отырып, соны заңдық тетіктерін реттеу қажеттілігі туды. Соның мысалы қазір ең басты өзгеріс жаңағы айтқан этносаралық келісімді қамтамасыз ету деген ұғымды қазір жалпы ұлттық бірлікпен қоғамдық келісімді қамтамасыз деген терминмен ауыстырылды. Өйткені ол қазір біз тиісті этносаралық деген ұғым терминнен кетіп, қазір жалпы бір тұтастық, жалпы ұлттық деңгейге көтерілдік. Қазақстан 26 жылдың аралығында осы жалпы барлығының осы Қазақстан азаматы, біз тиісті этностарға бөлуден гөрі біздің түпкілікті Қазақстан патриотизм насихаттау, жалпы Қазақстан азамат екенін мақтан тұту сияқты сондай деңгейге көтерілгендегі сол өзгерістер болды. Сонымен бірге қазір қоғамдық келісім деген республикалық коммуналдық кәсіпорын бар, және барлық облыстардың жанында облысты осындай оның тиісті бөлімшелері бар. Соны тиісті атқарушы орган ретінде бекітіп беру заңға кіргізіп, осындай өзгерістер болды. Сонымен қатар бізде мынандай нелер бар, тиісті этностық топтар. Мысалы білесіздер, бізде 1000-нан астам бар екен. Ал оның тиісті осы біздің қоғамымыздағы осы бірлікті нығайту, жалпы осы елбасы көрсетіп отырған саясат, осы этносаралық саясатты жүргізудегі белсенді жұмыс деп атқандары он бір 30-40 ғана екен. Сондықтан солардың жұмысын белсендіру мақсатында қазір қоғамдық аккредиттеу енгізілді. Қоғамдық аккредиттеуде солар тиісті ол бір мемлекеттік аккредитация емес, жаңа қоғамдық аккредиттеу, сол тиісті Қазақстан Халқы Ассамблеясының жанындағы кеңестің алдында олар өздерінің жұмыстарын қорғап, өздерінің алдағы мақсат міндеттерін белгілеп, сонда ғана сол жерде қоғамдық аккредиттеуден тиісті шешімін алған топтар ғана ары қарай сол ассамблея жанында жұмыс істеп, олардың жалпы болашақтағы міндеттері, мақсаттарын бәрі тиісті айқындалатын болады. Бұл енді заң аясында реттелген дүние ғой, иә? Заң аясында бәрі реттелді. Бірақ сонда ол міндеттеле ме? Жоқ, міндеттелмейді. Бұл қоғамдық аккредиттеу ғой. Қоғамдық аккредиттеуде ол өзінің сатысын жоғарылатады, қоғамдағы рөлі артады. Жаңағыдан өткендер Қазақстан Халқы Ассамблеясының жанында жұмыс істейді. Ол тиісті осы үлкен келелі міндеттердің барлығы соларға жүктеледі. Ал келесі
жаңағы бей-жай енжарлау жұмыс істеп жатқандар, сол енді өту үшін олар өздері алдыға мақсат қояды. Біз енді осы аккредиттеуден өтсек, бізге де үлкен жұмыстар, ауқымды шараларға қатысуымызға мүмкіндік туады деген. Енді осы ретте атап өту керек шығар, заң жобасы менің ойымша бір ауыздан қабылданды. Өйткені енді біз білеміз, мәжілісте де мысалы қанша 100-ден аса депутат болса, 107 ойым қателеспесем, соның 9-ы ассамблея тарапынан сайланады ғой, мысалы. Ол да бір ассамблеяның қоғамдық рөлінің артып келе жатқандығының бір белгісі, мысалы, иә? Бұл енді тиісті біздің өзіңіз білесіз, конституциямызға енгізілді. Осы ассамблеяның рөлі және одан тиісті жаңағы 9 депутаттың осы ассамблея, Қазақстан халқы ассамблеясы арқылы сайланудың жаңағы барлығы ата заңымызға анықтап, тайға таңбасынан нақтыланды. Оның өзі жалпы қазіргі біздің осы қоғамдық саяси өміріміздегі бір үлкен ілгерілеушілік болды. Қазір барлық тиісті этностардың жалпы құқын, азаматтық жаңағы ұстанымдарын барлығын қорғауда, қолдауда осы 9 депутаттың атқарып жатқан жұмысы ересен деуімізге болады. Сөйтіп заң жобасы бір ауыздан қолдау тауып, міне қолдау тауып, қазір тиісті өмірімізге еніп жатыр. Түсінікті. Енді осы ретте бірлігімізді нығайтып отырмыз дейміз. Халқымызда бір жұдырық болып жұмылды. Осы ретте тілдің де, жалпы жазудың да атқарып отырған мәні, орны бар ғой. Осы ретте енді сұрағым келіп отырғаны, сіздің комитет латын әліпбиіне қатысты жалпы жобаларды жүзеге асырып, осы мәселені қадағалайды. Үйлестіру жұмыстары. Осы ретте жақында, осы 1-2 күн бұрын тіл қазына институт ашылды, орталығы. Осы ретте не айтасыз? Рахмет. Енді осы жақында елбасының өзінің рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық тарихи еңбегін 1 жылдығына орай елбасы үлкен жиын өткізген өздеріңізге белгілі. Сол жерде мемлекет басшысы мынандай бір үлкен келелі ойды ортаға салды. Біз осы тәуелсіздік жылдарындағы біздің жеткен жетістіктеріміз көп. Бірақ астын сызып айтатын 3 мәселе бар. Ол біріншіден біздің осы жер шарында тәуелсіз іргелі мемлекет құра алғандығымыз, ол бірінші кезекте тұрған. Екінші, өз қалауымызбен, таңдауымызбен еліміздің жүрегінде, орталығында осындай сәулелі Астана қаласын тұрғыза алғанымыз, елдің орталығын. Үшінші, біздің құндылығымыз ол ешкімнің мәжбүрлеуінсіз, ешкімнің сырттай тықпаламай өз таңдауымызбен өз әліпбиімізді қабылдауымыз деді. Бұл енді үлкен тарихи баға деп есептеуіміз керек. Сондықтан біздің қазақ әліпбиінің латын графикасына көшу мәселелері қазір жүйелі жұмыс жүргізіліп келе жатыр. Премьер-министрдің басқаруымен ұлттық комиссия құрылған, ол елбасы жарлығымен құрылды. Соның 3 отырысы өткізілді. 3 отырысында алдағы кезеңдердің тиісті жұмыстарын барлығы тиянақталып, пысықталып отыр. Сонымен бірге 2025 жылға дейінгі атқарылатын жұмыстардың іс-шаралар жоспары бекітілді. Бұл премьер-министрдің өкімімен 3 кезең бойынша барлығы атқарылатыны анықталды. Соның ішінде осы ұлттық комиссия жанынан 4 жұмыс тобы жұмыс істейді. Олар орфографиялық жұмыс тобы, терминологиялық жұмыс тобы, әдістемелік жұмыс тобы және техникалық сараптамалық жұмыс тобы. Міне осы 4 жұмыс тобы 4 бағытта жұмыс істеу керек. Соның жұмыстарын үйлестіретін бір үлкен ұлттық орталық қажеттілігі туындады. Жаңа сіз айтып отқан тіл қазына ғылыми практикалық ұлттық орталығы 26 сәуір күні ашылды. Оны Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы өзі арнайы ашып, оған еліміздің белгілі ғалымдары, зиялы қауым өкілдері, парламент, сенат мен мәжілісінің депутаттары, іргелі осы лингвистердің барлығы қатысты. Сол жерде Арыстанбек Мұхамедиұлы жалпы орталықтың тиісті бағыттары, алдағы кезеңде атқаратын жұмыстарының жалпы көлем барлығын ашып көрсетіп берді. Енді бұл орталықтың негізгі мақсаты жаңа айтып өткен, біздің жаңағы 4 жұмыс тобын үйлестіреді дедім ғой. Бірінші орфографиялық жұмыс тобы, өзіңіз білесіз, жаңа әліпбиге көшкен кезде оның бірінші кезекте елбасы енді бізге
әліпбиді бекітіп берді ғой жарлығымен. Енді оның жазу, дұрыс жазу, яғни емлесінің, орфографиясының ережесі керек. Қазір орфографиялық жұмыс тобы сол емле ережесін әзірлеумен жұмысты бастады. Қыркүйек айында біздің алғашқы жобасын сол ұлттық комиссияға енгізеді. Жылдың соңында біз осы өзіміздің төл әліпбиіміздің орфографиялық ережесі бекітіледі деп күтіліп отырмыз. Осы бағытта жұмысты осы тілғазына тікелей үйлестіреді. Сонымен қатар терминологиялық жұмыс тобын келесі бағытта осы тілғазына үйлестіретін ол біздің терминдеріміз бар. Оның ішінде елбасы бізге міндет белгілеп берді. Ол халықаралық терминдерді біздің өзіміздің төл табиғатымызға, дыбысталуымызға сәйкес соны қабылдау. Мысалы, сіздер білесіздер, мысалы бұрын соңды бізде халықаралық терминдер бірінші орыс тіліне келіп, орыс тілінен тікелей бізге келеді. Сонда бір ортада. Ал енді қазір сол терминологиялық жұмыс тобы қазір сол бағытта жұмыс істеп жатыр. Тікелей қабылдау мәселелері қалай болады? Соның бәрін ғылыми жүйелеп негіздеп, мысалы, ол көптен айтылып жүр, мысалы, корпорация ма, корпорейшн ба, мысалы, соның біздің өзіміз төл дыбысталуымызға қайсысы ыңғайлы. Соның негізінде жұмыс істейтін болады. Бұл жұмыс тобы үш отырысын өткізіп, тиісті қазір жұмыс жоспарларын бекітті. Тамаша. Әдістемелік жұмыс тобын енді өздеріңіз білесіздер, барлық жаңағы емле ережесі бар, жаңағы терминологиялық қорды қалыптастырудың барлық жұмыстары басталғаннан кейін әдістеме халыққа соны үйлестіру, апробациядан өткізу, мектептерде, балалар бақшасында барлығында соны оқытудың барлық әдістемесін осы жұмыс тобы жүргізеді. Төртінші жұмыс тобы ол жаңағы қазіргі енді 21-ші ғасыр IT технологиялар заманы, сондықтан ол біздің компьютерге қалай енгіземіз, ертең халықаралық жаңағы ұйымдармен жұмыс істеген кезде біздің әліпбиіміз қалай танылады, халықаралық кодтар болады, соларды қалай біз жасаймыз. Сонымен бірге перне тақта дейміз, клавиатура, сода біздің қазіргі әліпбиіміз қалай ыңғайлы салынады, соның барлығы осы жұмыс тобы төртеуін. Міне осылардың барлығын жұмысын осы тілғазына үйлестіретін болады. Бізге енді сол жаңа өзіңіз айтпақшы перне тақта ғой бізді толғандыратын енді қарапайым халықты. Иә. Бізге ыңғайлы болса болды деген сияқты. Иә. Барлығы ыңғайлы болады. Түсінікті. Енді тілғазынаға онда үлкен үміт артылып отыр екен. Тілғазына орталығына, иә. Осы ретте атап өту керек, енді жаңа өзге ұлт өкілдері деп отырмыз, ассамблея деп отырмыз, латынға көшеміз дедік тағы да мысалы. Бірақ бұл ретте өзге ұлт өкілдері жалпы міндеттеле ме, латынға көшу, бұл қалай жүзеге асатын процесс негізі? Осыған бір түсініктеме берейік. Бұл жерде бір мәселе, бізде қазақ әліпбиі деп отырмыз ғой. Қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру. Сондықтан бұл жерде бірінші қазақ тілінің әліпбиі болып есептеледі. Бірақ жаңа әңгімеміздің басында айтып отырдым ғой, біздің негізгі мемлекеттің ертеңгі жарқын болашағы Қазақстан болашақ қазақ тілінде деп елбасы да атап өтті ғой. Осы қазақ тілі мемлекет тіл барлық ұлттар мен ұлыстарды, этностарды барлығын топтастыратын негізгі құрал, қуатты күш болып саналады. Сондықтан бұл жерде барлығы осы мемлекет тілді меңгеріп білуге, олайша айтқанда азаматтық борышы, ол конституциялық өзінің құқығы. Сондықтан біріншіден өзге ұлт өкілдері де осы келешекте осы мемлекет тілінің аясында топтасып оны үйреніп өздері қадам басады деген біз ниеттеміз. Жалпы мысалы енді бұл қазір жергілікті біздің енді қазақ халқының саны 80%-ға келіп қалдық қой. Сондықтан жалпы бұл үйренуде ешқандай қиындықтар тумайды деп ойлаймын. Сонымен бірге біздің түркі тілдес ұлттар бар. Оның ішінде мысалы үлкен этностардың бірі ол өзбек ұлты, ұйғыр ұлты. Солардың зиялы қауым өкілдері арасында бізде сол осы әліпбиімізді латынға көшірсек деген ниет білдірушілер ұсыныстары бар. Жақсы, рахмет. Студиямызға келіп, осындай тұшымды ойыңызбен бөліскеніңізге алғысымызды айтамыз. Істеріңізге сәттілік тілейік. Рахмет. Өздеріңізге сәттілік. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігі тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінің төрағасы Қуат Борашев студиямызға келіп тұшымды оймен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.